Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын, біздің подписчиктер, қалайсыздар? Бүгін қыркүйектің 10-ы, сентябрьдің 10-ы. Бүгінгі тақырыбымыз оңтүстік Кореяға қалай келу керек екенін сол туралы айта кетеміз. Жаңағы 68-де бір бар, GID-мен кеткендер бар, сол туралы бір темаларды қозғаймыз. Өйткені мен жүргеніме Кореяда 19 жасында келген, 2003-те 20 жыл болды. Сол тәжірибелерді бөлісем бірге. Жаңағы ақылды Кореяда болып кеткен бүйтем жыртым деген балалар бар. Олар так, қазір айтамын, қойып алайық. Нормально ғой, бәрі естіліп жатыр ғой. Так, арасында жаңағы мен так, ал айта кетейін, Сеулға барадырық бүгін воскресенье, 10 сентябрьдің үйге бала-шағаға жарма алатын шопингтер бар. Соларды аламыз. Сеулдың демес, Кореяның заттары өте сапалы заттары. Киімі болсын, басқа заттарда өте керемет. Мына біздің GPS. Көп әңгімелерді біраз талқылайық, қалай болсын, не болсын. Ұзағынан түсіндіре кетейін, если уақыты жоқ, асығыс болса, оны видеоны өткізе берсеңіздер болады. Қалай мен бастадым осы кәсіпті, осы танымалы болуды, неге? Бірінші адамдарға көмектесе бастадым. Көмектескенде өз жердегі Кореядағы адамдар и одан кейінгі Қазақстаннан Кореяға келетін адамдарды. Біреулерді тегін алып келдім, біреулерді ақшасына келдім. Тегін әкелсең, оның несі болмайды. Тегін әкелсеңде жаңағы қадыры болмайды да, қадыры. Лучше сосын барып, оны бір-екі рет жасадым. Қадыр болмаған соң, ақша алып, сөйтіп әкеліп жүрдім. Өйткені жаңағындай ғой, алып келесің, орналасасың, бәрін істейсің. Тегіннің несі бол, тегін болған соң оның жаңағындай құнары ма, қалай десе болады қазақша. Бағаланбайды да ол жұмыс, бағаланбайды. Ал ақшасын алсаң, сол жұмысты істейді, сол нәрсені не қылады. Сондай, өйткені мен жаңағы өзіміздің ағайын туысқан бар, бөлелерім бар, көп ағайын туысқан, көп адамға осылай көмектескем. Сосын өздері ақшасын атап берген. Вот сондай. Енді қараңыз, менде 68-де бір болдым, нелегал болдым, ешқандай штраф, біреулер айтады, штраф төлеп шықтым, мен неғып ондаймын, не андаймын деп айтады да. Штрафты төлесең де, келемей жүрген адамдар да бар да. И соның өз жерде машинаны көріп, үйреніп, ақша көп тауып, бүйтіп қалған жігіттер бар. Олар да қараптар 2 айдан кейін кірем дейді. Мен өз жерде жүрмін ғой қазір. Балалар келеді, айтады. Айтып жатыр да солар. Ойбай сайлауға олар кетіп. Олар өз жерде айтып жатқан балалар нелегалдар. Бізде 95% нелегал ғой бәрі Қазақстаннан. Өйткені рабочий виза жоқ, енді рабочий визаны шешіп жатыр. Сол сияқты. Сосын жаңағы балалар 2 айдан кейін кірем,
акчаң буымен күчүмен айтат. Мен 2 ай эмес, жарты жыл өтті, әлі әрекетін жасап атыр, бірақ кіргізбейді. Кореяда заң бірінші орында болады. Өйткені бәрі білет. Көшеде Кореяда жүрген адамдар да, өздерінде білесіңдер, Кореяға барып келген адамдар да білет. Заң бірінші орынға болады. Бұл жерде коррупция жоқ. Коррупция жоқ. Өздерің білесіңдер, президенттердің, депутаттарын сразу отырғызады. Оларға да заң бәріне бірдей бай, кедей емес. Біздігінде емес. Бізде қандай коррупция білесіңдер ғой? Бізде коррупция әлі қатты. Енді жөнделіп келе жатыр, енді жөнделіп жатыр. Сондай. Бұл елде коррупция вообще мүлдем жоқ. Заңды бұздың ба? Заңды бұздың, бірақ мен де заңды бұзғам. Мен де сөйтіп Кореяға кіре алмай жүрген уақыттарым болды. Бірақ жүрегімнен үмітті үзген жоқпын. Мен кірем дедім, кірем. Енді бірінші бір Аллаға сыйынасың, одан кейін себепші өзің боласың, әрекет жасап. Менде де жаңағыдай 68-де бір болған, нелегал болғам, легальный болғам, бәр түрін болдым. 20 жылда не бір түрлер өтті ғой, өздерің білесіздер. Ал 68-де бірден қайтқан, олардың бәрі жаңағыдай кішкене ақша табатта, ойларым бәрі, болды, осы ақшамен барам да, байып қалдым, үй алдым, машина алдым, болды, ары қарай тірлігім жасаймын. Солардың бәрі, қайтқандардың бәрі жылайды ғой, іштен жылайды ғой, іштен. Ялады да, көрсетпейді да олар, көрсетпейді да. Мына өмір деген, Кореяның өмірінен кейін Қазақстанға барып сүру өте қиын. Неге? Мына жерде бәр нәрсе жасалған адамға да. Енді Американың, екінші Америка десек болады ғой. Сондай. Бұл жақтында жаман жерлері бар. Бұл жақтында жаман жерлері бар. Бірақ терпеймін, ондай емес, біздікінде емес. Соған қарай айтайын дегенім, бірінші үмітіңді үзбей, әрекетін жасау. Мен де бір жылдап ойланып жатып қалам. Жатып қалғанда қалай жұмысым істеймін, бірақ әрекетін жасаймын. Анадан табам, мынаны табам, мынамен сөйлесем, мынаны не қылам, расходтар болады. Бізде без расход много чего хочет. Қандай амалды табу керек. Енді амал, сен оқуға түсер кезде, жас кезде оқуға түсер кезде, мысалы грантқа түспесең, ақша төлейді ғой әке-шешең, қанша төлейді, жылына пәленбай ақша төлеп отырады. Сол сияқты ғой бұл да. Неге соны түсінбейді? Айшин өмірдегі болып отқан нәрсе. Ол ақша жаратқысы келмейді, Кореяға барып көп ақша табысы келеді. Неге олай ойлайды? Неге? Сен наоборот расход бол, Құдайдан сұра, әрекетін жаса, болады. Мен уже осы қаншама менің осында бір айта кетейін, өткенде Абдулла деген видео шықты ғой. Соның кесірінен 3 жыл бойы Кореяға кіре алмай жүрдім. Ол еще оны істеп кеткені, мен ол кісіні білмеймін ғой. Менің подписчигім келіп судырлап, анау деп алып, келіп өзі қарны шыққан 56-та ақшасы жетеді. Коррупцияның арқасында ақшасы жетеді. Осы жаққа келіп тығылып, Кореяда бір уақыт өткізу керек болды, жарты жыл, бір жыл, тірлігі жабылғанша. Сөйтіп келеді, көмектестің, аяғы не болды? Аяғы мен қанша қиналдым, осындай нәрселер істеді, бірақ мен айтқанмен жеңдім, келдім мені Кореяға да. Осындай нәрсе. Сөйтіп, енді қазір көмектесейін дейсің, сондайлардан қорқасың да. Жауапкершілік алғың келмейді. Бәрі 100% бәрі Қазақстанда жүргенде өзінің арбасы өткенше, өз арбасы өте ме,
бәрі бүйтіп тікірейіп шығады. Мендегі жаңағы балаларда бар ғой, қанша бала осы көлік саласында көрсетіп, үйретіп, көзін ашып берген, қазір қаншама ақша тауып жатыр. Свободно жүр да өздері, свободно жүр. Болады. Соның адамда 3-4 нәрсе бар өзіндегі. Көремаушылық, жадность, қорқақтық. Сен жоқ болсаң, дүниең жоқ болса да өмір сүресің ғой, бір нан жеп, бір суды ішіп, өмір сүре аласың ғой. Бірақ бұзылып кетпей, жаңағыда арақ ішіп, өмір жол кетпей да. Ондай емес. Только солмен сабыр сақтап, өзінің уақытымен жеңсең, бәр нәрсе болады. Енді менің өзім өткен өмірдегі опытымды айтып жатқаным. Сондай ғана болмасам болды. В общем, енді вот сондай историялар болады, сондай нәрселер болады. Соның менде де уже көмектескеннен басқадан менде бас тарта бастайсың, бәр нәрсеге абай боласың. Өмір өзі үйретеді ғой. Орыста мақал бар ғой, учись на своей ошибке дейді. Осы өзінің ошибкаңнан үйренесің, оның бәрі сабақ. Ол керемет, ол жақсы. Ол болмағанда мен үйренбейтін ем. Вот сол нәрселерді, главный, бірінші нәрселерді алып жүретін сол нәрселер. Біріншіден біздегі қазақ неғып 3-4 бірге болып сеніп, бір-біріне до конца істеп, біреулер бар, алдайтыны бар, бірге болады. Мысалы, 3-4 бірге етті, ақшасын шығарып, кәсіп бастайды. Турцияда, мысалы, Кореяда да бар ондай. Міне біздің қасымыздағы Өзбекстанда да оларда бір ағайынды бір-біріне. Олардың арасында да бар. Жаңағыда лақтыратын анау-мынау. Бес болсақ бірде емес қой. Біргетті Кореяда жүріп, біргет төртеуі біргетті төртеуі $100,000 $100,000 виза жасау үшін $100,000 керек. Соны олар заводта істеген ақшалары бар. Әрқайсысы $10,000, $15,000 жинайды, 4 адам бірге жинайды да, бірінші бір адамға виза алып береді. Ол легализовать етіп алды, жақсы. Одан кейінгі екіншісіне жинайды сол ақшаны. Екіншісі виза алады, сөйтіп төртеуіне де виза алады, төртеуі де. Соңы мына жерде миллионер болып жүрген балалар бар ғой, басында бастаған Қырғызстаннан келген өзбек жігіттер, Өзбекстаннан келген өзбек жігіттер. Бізде ондай вообще мүлдем ондай жоқ. Именно мен нацияға бөліп жатқанда емес, солардың істеп жатқанына қызығам, солай жасап жатқандарына. Мүлдем бізде наоборот, басында жұмысты да, басқаны да үйреттік қой, бәрі бір-бірін лақтырып, жеп, өтірік, бір-бірімен бөлініп, қырғын болады, қазақтар қырғын болады ғой. Сондайда, сондайда, білмеймін неге, сол неге влиять ететін, жаңағы көремаушылыққа, қызғаншылыққа, жадниесі жібермейді, сондай нәрселермен осындай қазақ бәрі бірігіп, осындай нәрсе істей алмай жатыр да. Менде маған келеді балалар, үйретесің, 5 айдан кейін бәрін үйреніп, система біліп алады да, тайып қалады. Өз істейді. Соны алдын ала мысалы істеп үйрендім, көрдім, білдім. Сәке мен бөлек шығайын, арғай алып кете алады екен, істей алады екен деп бір ауыз айтып сөйтіп шықса, мынандай ғой мысалы. Мысалы біздегі бір баяғыда ата-бабамызда да батасын алып сөйтіп шығады ғой. Мен жоқ демеймін ғой. Ол да сондай жағдай способен сондайға болса, пожалуйста, неге ондай нәрсеге? Ал біздегілер бәрін үйреніп алады да, ертең айтпай кетіп қалған, некрасиво да. Сол нәрсе қалыптасады. Бірақ оны мен жүрегіме алмаймын. Ол жақсы болып жүрсе болды. Главное, дұрыс деп, халықты алдамай, қадалып, жаңағындай ақшаның ненің буына сенбей, сеніп, осы нәрсемен біреулерде бар да жаңағындай дұрыс істей алмай қалады. Вот сондай нәрселер де бар. Сол нәрсені дұрыс істеп жүрсе, кәсібін домалатып жүрсе, мынандай ғой мысалы. Сол. Енді Кореяның визаның мәселесі, біз Құдай қаласа, осы жерден бір кәрістерді таптым. Мен қасында жүрген Андрей деген бар, тағы басқа бір кәрістер бар. Біз Құдай қаласа Шымкент қаласында
Шымкент қаласында, Түркістан облысынан көп барған ғой Кореяға. Жетісай, Түркістан, Атабай, Кентау деген жақтан көп барған адамдар. Солардың бәрі енді сағынады, ата-анасын сағынады. Осы жерде 20 жыл жүрген бар. Шықпай 20 жыл жүрген адамдар да бар. Әлі жүр. Енді шақыртады ата-аналарын. Сондай мен енді сондай бір программа жасайын деп жатыр. Құдай қаласа соны асықпай 5 адамнан, 10 адамнан кіргізудің амалын осы жерде іздеп, сол нәрсені түсіндіріп, сол нәрсені жасаймыз. Құдай қаласа оны осы YouTube'ға, Instagram'ға жарнама жасаймыз. Сол Шымкентте бәрін шақырып, қалай кім именно Кореяға қатысты бәрін шақырып, соларды очередьмен Кореяға жіберетін боламыз. Қандай болсын? Арты таза еместердікі енді ұзағырақ болады. Неге? Өйткені оған ұзақ керек, сенім керек. Осы уақыт керек ұзағынан. Өйткені олар нарушение еткен мен сияқты да, мысалы. Сол нәрселерді үйретеміз, көрсетеміз, олар тез түсінеді. Одан кейін ол уже 68 жаңағыдай алып келген балаларды үйретеміз. Біздің фирмада жұмыс жасайды, ақша жібереді. Сондай сенімдімен сондай нәрсе жасаймыз. Сондай нәрсе жасаймыз, сондай нәрсе көрсетеміз. Біраз жолдарын қалай кіру керек екенін көрсетеміз. Одан кейінгі Кореяға кіруді біліп алыңыздар. Кореяға кірудің амалдарын үйретеміз. Одан кейінгі әлде Кореяға жүрген балалар бар. Балалар кета тапсырып беріп, жаңағы Кореяда 5 жыл, 10 жыл болған балалар бар. Шостой біреулер дұрыс істеп жатыр, біреулері дұрыс істемей жатыр. Оларға нерде кеше мен келген кезде 20 адамдай бәрімізді жаңағы допросқа алды. Мен де бардым допростың ішіне. Мен визам бар, құжатым бар. Мен уверен отырдым. Ана жердегі сұрақ қойып жатқан, қалай келіп жатқан бәрін сұрақтарды Кореядағы миграциядағы кісілер ананың точкасынан бәрін сұрап жатыр да, соған дұрыс жауап бере алмай жатыр. Осы сұрақтарға отырып алып, кәдімгі сабақ қалай өтеміз? Сабақты солай өткізсек, 100% кіре аласың. Жаңадан келейін деп жатқан жігіттерге, қыздар да қайтты. Қанша ақша жаратты мысалы, өзің ойлашы, 500 мың теңге әшейін кетті да, 500 мың теңге әшейін кетті. Сол кетіп қайтқанына соған 500 мың теңге әшейін ауаға ұшып жүреді. Ал енді кішкене уақытпен, кішкене расходы көбірек болса, келіп кіріп нәтижемен шыққан, қандай керемет, дұрыс па? Осы нәрсені бәрін көріп мен жасайын деп жатырмын да осы нәрсені. Так. Одан кейінгі мәселе жаңағы ойын толықтырып алайын. Сол жерде сондай сұрақтар болды, обычный сұрақтар, бәрі жауап бере алмады, бәрін қайтарды Қазақстанға. Айтайын дегенім, бізде бір шулаған еді, Түркістанның 2 баласы аэропорттың терезесін сындырып, сөйтіп қашып кеткен. Ол не үшін қашады? Өйткені оның артында дәу найзағай тұр, пышақ тұр. Ол артқа баратын возможность жоқ. Последний ақшаларын кредитке алып, малын, жалын, бәрін сатып, осы 500 мың миллион жаратып, Кореяға кіріп келді. Ол қайтса, ол ақшаны қайтару оған қиын болады. Сосын амал жоқтан терезеден сындырып, Кореяға кіруін, қайтпауын сондайды ойлайды. Сондайды ойлады. Енді бәріміз де сөйтіп сондай ой ойлайды, ол басқа қандай амал? Өйткені Қазақстанда мынандай жақсы айлық төлемейді, бәрі коррупция. Сосын бар осындай Америка,
жаңағыдай Европа жақсы қай жақта ақша төлейді, сол жаққа барып жұмыс істегісі келеді. Бәрі ертерек. Мысалы, мен тағы бір видео түсіремін. Мен арқылы келген жігіттер бар. Олар жұмыс істеп жатыр, уже қазір үйін алды. 2 жылда, 1 жылда. Бізде 2 жыл емес, Кореяда жүріп 1 жылда үй алады. Мысалы, 1 жылда жүріп үй алады. Бізде 5 жыл болды. 5 жыл болды. 5 жыл емес, 10 жыл деші. Әлі жалдамалы пәтерде тұрады, үй жоқ. Машинасы жоқ. Жетісайдың жігіттері өздері айтып жатыр. Кореядағы достарым бар. 2 жылда дәу там көтеріп, салып алды, үйін алды, жағдайын жасап жатыр. Соған қызғам, мен әлі жүрмін, мына жұмыс істеп жатырмын, үйімді саламай жатырмын дейді да. Сол сияқты нәрсе ғой. Бәрі бірінші үйін алғысы келеді, машина алғысы келеді, басын көтергісі келеді. Адамның болатын нәрсесі сол ғой, басқа ешқандай емес. Бізде де, менде де сондай тұғын бірінші кезде үй алу, жағдайым жасау, өзімнің кәсібім болу деген сияқты. Құдайға шүкір, бір Алланың арқасында міне бірінші Құдай себеп, екінші өзің әрекетін жасап, осындай жағдайларға жетіп жатырық. Так, енді өздеріңіздің сұрақтарыңыз болса, мынау менде енді машина көлікпен айналысатын, одан кейін жаңа Кореяға жұмысқа келетін, осы видеоларды Кореяға барам деп жүрген, енді барам деп жүрген адамдарға осы видеоны обязательно бөлісіңіздер. Оның өзі де сауап қой. Мысалы, біздегі жаңағы жаднисіміз жібермейді да, жаман әдеттеріміз. Осы кісі біреуге пайдасы болады ау дейтін адамдар жібермей қояды. Сондай сияқты. Осы видеоны жіберіңіздер, Кореяға барам, істейм деген сияқты. И сосын бізге де бір 4-5 жігіт именно Кореяда істеп кеткен, Кореяның системасын білетін, азанғы сағат 6-тан 5-те тұрып, заводқа баратын, стройкеге баратын, сондайдан бір 4 бала бізге керек, өзіміздің өшеде жұмысты үйрететін, орысша, кәріше, жақсы сөйлейтін, соларға да өзіммен бірге, осы кәсібіммен бірге алып, көрсетіп, үйретіп, Корея керек емес екен, Кореяға емес, кәсіпті қалай істеу керек екен, сол туралы үйретемін 4-5 балаға. Сондай балалар болса, біздің офистерді тауып, келіп, ақылдасуға болады. Сондай жігіттер болса, ол да хабарласыңыздар. Тікелей. Енді мәселем сол, біздегі виза туралы. Көлікті самосвой жасай береміз. Енді өздеріңіз ойлаңыздар, көлік әшейін бір мынандай суды алып сату емес қой. Көлікті қандай адамдарға сату керек? Көлік үлкен ақша, мысалы, үлкен ақша. Сол кәсіптен көтерілген жігіттердің біреуі біз боламыз. Сондай пікірлеріңіз болса, өздеріңіздің тағы да не туралы видео түсіретін, соны жаза кетіңіздер. Кореяға енді барам, дұрыстайым. Бізде кете алсақ болды, Кореяға бару екен деп ойлайды. Ол да бар, кета да бар. Кетаны алу үшін сен Кореяға дейін ұшып келе аласың. Одан кейінгі мәселе, сөйердегі границадағы мәселе, сол мәселе. Соны қалай өту керек Кореяға қарай. Сол мәселе. Бәрі ойлайды, кет алдым, кет одобрение болды, Кореяға барайын, Кореядан не алам. Бәрі сөйтетті, қаншама расход болып, қайттан қайтып жатыр. Кеті алған соң екінші мәселе жаңағындай границадан өту. Осындай дұрыс келе атқан себебіңді дәлелдеп беру соларға. Дәлелдеп берсеңіз, сіз өтесіз. Өтіп атқан жігіттер де бар, өтетін жігіттер де бар. Жаңағыдай жақсы дайындалу керек ол үшін. Жақсылап дайындалу керек сұрақ жауапқа.
кішкене ағылшынша білу керек. Бәр нәрсені өзінің уверенность болады. Қорқатын ештеңесі жоқ. Сондай сияқты. Так что енді бұл Кореяға жұмысқа келем деп жатқан жігіттерге осы видеоны Кореяға барамыз, жұмыс істейміз деп жатқан жігіттерге осы видеоны жіберсеңіз болады. Өткізіп жібермей, жіберіп, өздеріңіз пікірлеріңізді қалдырып, лайктарды басып, қолдап отырыңыздар. Хотя бы сол қолдаудың өзде жаңағы іштегі зависті, қызғаншылықты, жадисті сол нәрседен бастап үйреніңіздер. Сонда дұрыс болады. Өзіңе де келесі жұмысыңа, басқаңа. Сондай жігіттер. Так, сау-саламатты болыңыздар. Видео біраз 26 минут болды. Бізде енді қалған видеоларды комментардан, басқа нәрседен көріп түсіретін боламыз. Жақсы, сау-саламатты болыңыздар.